Бабаларым, рахмет сендерге. Балаларым болмасын деп көргеуде, қобызыңмен қосып ән мен тіл бердің, өмірге мен мылқау болып енгенде. Бабаларым, рахмет сендерге. Жыраулардың жазбай кеткен жырларын, арулардың айтпай кеткен сырларын, қорқытыңның қорқынышты мұңзарын қобызыңның шанағынан тыңдадым. Құлазыған сенің қыла тіздерің, не білмеген, не көрмеген ізгелім, жазылмаған тарихымның жолдарын ауызекі аңызыңнан іздедім. Мен білмеймін, басың әлде орнаппақ, шаһар салып жасадың ба жаннатпақ. Әлде қалай тасқа түскен таңбада табынамын тарихымдай ардақтап. Сыр ашпайды сенің құла түздерің, сыр ашпайды тау тастағы іздерің, сенің бүкіл болмысыңның тағдырын домбыраңның пернесінен іздедім. Іздедім де, сәттерімде түңілген, тастап кеткен аңызыңа жүгінгемде, қайта туғам тірілгем, тарихымды жазудамын бүгін мен, бабаларым, сенің ана тіліңмен. Менің мына қайда туған күнімде, сөйле оркестр, дүрілде бір дүрілде, сөйле Моцарт, менің ана тілімде, сөйле Данте, менің ана тілімде. Сіз Мұқағали Мақатаевтың «Бабаларым, рахмет сендерге» өлеңін тыңдадыңыз.